көтере алмайтын шоқпарды беліңе байлама дейді. Қазақ халқында айтады. Өзбек халқында одан да әдемі сөз бар. Атқа мінгеспе дейді. Мінгескен соң артым ауырды деме дейді. Бірінші мінгеспей тұр ойлап ал дейді да. Сосын кейін ауырды деме дейді. Сол ауырды дейтін жігіттерге мен таң қаламда. Кәні жігіттіктерің. Қайда кетті? Көтермейсің ма басыңды? Жігіттің басына не келіп, не кетпейді? Сенің намысың болса болды. Сол үшін халқымызда сөз бар. Ер жігітке кедейлік намыс емес дейді. Еркек адам мүмкін кедей болады, бірақ намыссыз болмайды. Мүмкін кедей болады, мүмкін бейшара болады. Басынан не күн туса, ол күн туады, ол еркек, ол оны көтереді. Соны көтергені үшін ол еркек. Жауапкершілікті сезіну деген бірақ қасиет. Бірақ соны еркектікте, еркек азаматта болса, бұл еркекті алтын қылады. Сол үшін халықта сөз бар. Алтын басты қатыннан дейді. Бақыр басты ер артық дейді. Неге? Бақыр деген сөз не? Шелек емес. Мысты айтады бақыр деп. Мыс. Алтын менен мыс тең ба? Тең емес. Бірақ басы алтын болған әйел болса да дейді. Басы мыс болып тұрған еркек артық дейді. Бірақ егер ол жауапкершілігін сезсе, ол еркектігі, намысы болса, ал еркектігі болмаса, 1000 еркектен бір әйел артық. Небір қыздарымыз бар, жан ұясын сүйреп жүрген, ана еркек үйінде ез боп жатқан үшін, бейшара боп жатқан үшін. Небір қыздарымыз бар, жан ұясын бағамын деп, ала дорба арқалап базарға барып, сауда қылып, еркектермен тең жарысып, бала шағасын бағам деп жүгіріп жүрген. Егер еркек сол жерде шын мінезді болса, қатынын үйтіп жүгіртпейтін еді. Жақында мен бір хат алдым. Сол хатта жазыпты, бір еркек өзінің әйеліне айтады дейді. Анау орыстың тілінде айтқанда туниядис дейді ғой. Жатып шерсін дейді екен өзінің әйеліне. Сен жатып шерсін, мен ақша табам дейді екен. Мен сонда таң қалдым ғой, Аллай кәрим, еркек те өзінің тапқанын қатынына міндет қылады екен ғой деп. Ой Алла, қандай еркектік ол, айтыңызшы. Қатыныңды бағу сенің мойныңда ғой ол. Өзіңнің міндетіңді орындаған үшін міндет қыласың ба? Таң қалам. Пышақ болған үшін мақтан ала ма? Ол пышақ қой. Ол несі мақтан? Ол итак пышақ ол. Болды, ол пышақ кесу керек, болды. Пышақ кеспесе, ол темір болады. Дәл сол сияқты еркек өзінің қатынын бақпаса, ол жай темір болады. Өйткені сіз үйленіп атқан кезіңізде молдаға сөз бермейсіз ба? Сөз бермесеңіз, онда сол молда некеңізді қиған, дұрыс емес қиған. Не деп айтады молда? Мына әйелді, қызды алып атыр екесін. Осының ішіп жемі, киетін киімі, туған баласы, олардың дәрі дәрмегі бәрі сенің мойныңда деу керек. Молда соны айтады. Еркек соны қабылдайды. Сол күні, сол үшін айтылады. Үйленген кезде көкелеріміз баяғыда айтатын үйленген жігітке: "Әй бала, болды енді. Мойныңа толмайтын алақоржын ілінді" дейді. Ол толмайды ол дейді, ешқашан. Оны толтырам деп жинай бересін, ол толмайды. Сол алақоржынды арқалап өмір бақи жүресін енді дейді. Иә, міне сол алақоржынды арқалап жүретін еркек. Соны қиналса да, көтере алса, болды. Сізге ешқашан біреу бай боп кет демейді. Миллиондап ақша тап демейді. Сіз жауапкершілікті сезінсеңіз болды. Осы үйдің мал жаны да, жақсылық жамандығы да, адал мен арамы да, нәпақасы да менің мойнымда. Мен соны көтеремін. Мен еркекпін. Міне болды. Осыдан кейін сіз намысты адамсыз. Осыдан кейін сіз шынымен ақ жанұяның тіреп тұрған отағасысыз. Содан кейін сіздің қызметіңізде әйел болса, сол әйел сіздің қызметіңізден шықпаса,
онда ол әйел дозаққа барады. Ал егер сіздің қызметіңізден шықса, көңіліңіздің ризалығын тапса, онда ол жәннатқа барады. Сонда барып міндет етіңіз. Сонда барып міндет етіңіз. Мен сендер үшін жанымды да бәрін беруге дайынмын. Менің намысымды қорғаңдар. Менің жоғымда, барымда да менің жан ұямның тыныштығын сақтаңдар деп айтсаң, сонда барып жарасады. Сол үшін айтатын бауырлар, жұмыс тауып, үйге ақша тауып келіп, әйелі жұмыссыз жатқан еркектер, сіздер дұрыс істеп жатсыздар. Оны бірақ міндет қылмаңыз. Үйде сен бала бағып жатсың, дым істемей. Мен ғой сендердің тамағыңды әкеп беріп атқан деп. Ол онсыз да сіздің мойныңызда оны міндет қылудың ешқандай қатысы жоқ. Оны сіз беруіңіз керек. Сізден біреу қаласа да, қаламаса да ертең Құдай сұрайды.